Тіл білу арқылы өзге ұлттың мәдениетін ұғынуға болады. ТМД елдері кең қолданатын ортақ орыс тілінен қазақ жастары арасында байқау ұйымдастырылды. Қазақстан халқы ассамблеясының жылына орай ұйымдастырылған шарада 14 пен 25 жас аралығындағы қазақ жастары бақ сынасты. Ой сана орыс тілі білгірлерінің жарысы жас буынның арасында қазақстандық патриотизмді өзге этнос өкілдерімен қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған. Бұған дейін өңіріміздегі қалалар мен аудандарда қазақ жастары өзара жарысқан болатын. Жүзден жүйрік шыққандары облыс орталығындағы Отырар ғылыми әмбебап кітапханасында бас қосты. Бұл жерде топ жарғандар ағымдағы жылдың қыркүйек айында Астана қаласында өтетін республикалық жарысқа жолдама алады. Байқауды ұйымдастырушылар жастарды үш кезеңнен тұратын сынақтан өткізеді. Мақсаты шарты негіз үш кезеңде өтеді. Бірінші кезең 50 сұрақ беріледі. 50 сұрақ 50 сұраққа 40 минут уақыт беріледі. Және екінші кезеңі балаларға кез келген бір тақырып беріледі. Сол тақырыпта эссе шығарма жазу. Ал үшіншісі бір тақырып беріледі. Сол тақырыпта сөйлем диалог құрау.